Ассаламу алейкум, арны асқақ, айбыны бейк алашырты. Армысыздар, алтын таңды асқақ кен ағайын. Эфирде жаңы күн бағдарламасы. Студияда Тәуекел Мүсілім. Және сіздің сүйікті жүргізушілеріңіз Диана Қырықбай. Ендеше бүгінгі күн сергекке жарамды, іскерлікке орамды болсын деп бағдарламаны бастаймыз. Қайырлы таң, қазақ елі, күндеріңізді таңғы жаттығумен бастаңыздар. Ендеше бастайық. Алғашқы жаттығуымыз біздің мойнымызға арналады. Мойнымызды оңға, артқа, алдыға, солға бұрамыз. Келесі жаттығымыз үш бұлшық етіне арналады. Орындыққа отырып, аяғымызды біраз бүгіп, өзіңізге қарай тартамыз. Соңғы жаттығымызға да келіп жеттік. Бұл жаттығы біздің арқа бұлшық етіне арналады. Ол үшін бізге бір таяқша қажет болады. Алдыға қарай еңкейіп, қолымызды созып, арқа бұлшық етімен тартамыз. Сүрген кезде дем аламыз, дем шығарамыз. Асықпай баппен жасаймыз. Бұл жаттығуды 12-15 рет қайталау керек. Арқамызды дүзі ұстаймыз. Бүгінгі таңғы жаттығуларымыз аяқталды. Сіздермен болған мен Әлжан. Күндеріңіз сәтті өтсін. Домбыра қазақ халқының ең кең тараған екі шекті, көппернелі музыкалық аспабы. Оның шанағынан шыққан үн әрбір қазақтың жүрегіне төте жол тауып, жанын рахатқа бөлейді. Дегенмен аспапта ойнау бір бөлек, ал оны ағаштан ойып жасау үшін үлкен шеберлік қажет. Тәуекел, біздің тілшілеріміз шеберханаға арнайы барып ұстамен жүздесті. Сондай-ақ домбыра жасаудың қыр-сырлары мен қиындықтары жайлы сюжет дайындаған екен. Олай болса, кезекті бейнематериалға берейік. Домбыра, мұндай шешен болдың неге? Күй толған көкірегің шежіреме. Сыры қозғап ғасырлардан жөнелесің, саусағым тиіп кетсе ішегіңе. Ия, дауылпаз ақын Қасым Аманжолов домбыра туралы осындай өлең жолдарын қалдырған еді. Бірақ біз бүгін домбыраның қалай жасалатындығы туралы білеміз бе? Мысалы, менің қолымда тұрған домбыраның мынадай түрі аздаған уақыттан соң шеберлердің қолынан өтіп, мынадай қалыпқа енеді. Домбыра жасауда ең маңызды нәрсе материал таңдау. Әдетте емен, қайын, қызылағаштан және жаңғақ талынан жасайды. Ұста шеберлерінің айтуынша жаңғақ өнімінен дайындалған домбыраның үні де ерекше, жасауға да қолайлы келеді екен. Домбыраны көбіне арех ағаштарынан жақсы дыбыс береді, өйткені ол дыбыстық кері тебу әсері өте күшті. Қазіргі таңда сұраныста африканың қарағашы, бұл қаттылығы жағынан көп сұраныста. Шеберлер арнайы ыстық пешті қолданып, домбыраның шанағын жасап алады да, барлығын біріктіріп құрайды. Одан кейін аспаптың пернесі мен басын әзірлейді. Дыбыстың таза шығуы үшін маңызды болып саналатын бет қақпағын жасап, мойнын шығарады. Осыдан кейін ғана шайтан тиегін орнатады. Әрі қарай ұсталар әйнекпен домбыраны тазалау жұмысына кіріседі. Кеткен немесе сай келмеген тұстарын сырып алып тастайды. Тазаланған домбыраны лактайды, бояйды, қажеттілік туындаса ойу салып өрнектейді. Осыдан кейін ғана ішегін, тиегін, түймесін орнатады. Домбыраның жақсы шығуы бұл бет ағашынан. Бет ағаш жақсы болса, дыбысы да үннің алмасуы да, қоңырлығы да осы бет ағашқа байланысты. Сондықтан бет ағашқа көбіне мән береміз біз. Бояудың әсері бұл таварын вид болу керек та, адамға ұнау үшін, көңілінен шығу үшін
көбіне бояуға да кейбір товарный витке қарайтын адамдар болады дыбысқа емес. Сол кезде қалауынша тапсырыс ретінде жасап береміз. Асанхан Чебер осы уақытқа дейін 500-ден астам домбыра жасаған. Қозы құйрықты қос ішекті домбыраға сұраныс көп дейді маман. Дегенмен үш ішекті ерекше домбыраларға да тапсырыс келеді екен. Тіпті өзі қызмет ететін шеберханада ұсталар сүйектен домбыра жасаған. Ағаштан жасаған домбырадан айтарлықтай ерекшелігі де бар екен. Айырмашылық мұнда аса бір айырмашылық болады негізі. Өйткен қоңыр үнді, үні де өзгеше, және де күні замандағы домбыраларды жаңғырту, ескілікті жаңғырту дейді сол сияқты. Дыбыстың тазалығы бұл шеберлердің ең соңында тексеретін жұмысы. Әуезді үн шығарып тұрған домбыра тапсырыс берушіге табысталады. 19-шы ғасырдан бастап кен қолданысқа түскен ұлттық аспап бүгінгі таңда да сұранысқа ие. Бұған шеберханаға толассыз келіп жатқан тапсырыс кепіл. Музыканың үні қашанда ерекше. Әсіресе домбыраның сазды үні адам жанын рахатқа бөлеп, керемет сезімге бөлейді. Тойгүл Нұржанқызы, Станислав Фролов, Жаңа күн. Таңертең тойып тамақ ішу денсаулыққа пайдалы дейді мамандар. Себебі таңғы ас күні бойы сіздің энергияңыздың таусылмауына өз септігін тигізеді. Ендеше біз де таңғы ас дайындауға кірісейік. Ол үшін біз аспаздың көмегіне жүгінеміз. Мадияр, қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін не дайындаймыз? Бүгін біз капрезе салатын дайындаймыз. Ендеше біз сізге көмектесейік. Қарсы болмасаңыз. Әрине, келіңіз. Керемет. Кеттік жана. Алда жүр. Ал Мадияр, таңғы асты, яғни салаты дайындау үшін бізге не қажет? Бізге қызылшын, және сәбіз. Қайнатылған, иә? Иә, қайнатылған. Және грек жаңғақтары, лимон шырыны. Салат жапырақтары. Салат жапырақтары. Менің ойымша руккола, иә? Иә, руккола. Және бал бар екен, иә? Және біздің бал. Мен байқағаным, бұл дәрумендерге бай салат екен. Әрине, міндетті түрде жаңа күн бағдарламасында біз пайдалы, дәмді салат дайындаймыз. Денсаулыққа пайдалы. Ал Мадияр, біз ендеше сізге көмектесейік. Иә. Мен қызылшан турағым келмейді. Менің қолымнан турау ғана келеді, қалған бәрін Диана жасайды. Сіздер қолмен маған бөліп берсеңіздер жапырақтардан. Оны бөлу де қолымнан келеді. Тәуекел жасасын. Ал мен сәбізді турайын ендеше, Мадияр. Лимон шырынын алып берсеңіз маған. Жақсы. Алдын ала сәбізді, қызылшаны сіздер қайнатып алуларыңыз керек. Сонда ғана таңертең тұрып, бір 5-6 минутта бұл салатты оп-оңай жасай аласыздар. Жесеңіздер, күні бойы сергек жүресіздер. Мінекі мынау қызылша, егерде қан аздығы болса, өзінің көмегін тигізеді. Лимон, С дәруменіне бай. Екеуінде сығай ма? Иә, бәрін. Грек жаңғағын мен білемін, адамның ойлау мүшесі, ойлау қызметіне. Жаңғақтың өзі негізі бай қарасаң, түрі осы миға келеді. Сіз руколаны ортасын бөліп берсеңіз маған? Аха, мен бөліп берейін. Лимон шырын араластырамыз ғой біз. Кәдімгідей былай бөле беремін. Мадияр мырза? Не, бөле беріңіз сол ортасынан. Мадияр, лимонның дәндері қалып кетті. Алып тастайын ба? Не, алып тастаймыз. Соңғы жақтар керек емес ол деймін. Келесі енді тұздықты жасасақ. Мінекей мынау лимон шырына біз сұйық майды қосамыз ғой. Иә, сұйық майын. Қарап тұрыңызшы. Қаншалықты жетеді? Қоса беріңіз, қоса беріңіз. Жетеді болсын. Келесі кезекте бізге тұз болсын. Тұз бар. Сіздің жаныңызда. Мінекей мынау. Мен сізге көмектесейін. Осы жеткілікті ме? Кішкене. Бұл жеткілікті болсын. Жақсы. Келесі кезекте біз қызылшаны және сәбізді салат жапырақтарына қосасыз. Мен араластыра берейін. Сіз араластыра беріңіз. Тәуекел бізде руколам. Мен руколам дайын. Бүгінгі салат оп-оңай жасалады екен. Иә. Небәрі 5 минутта. Үстінен сәбізді қоса берсе болатын шығар. Иә, араластырып бәріне қойып жіберсін. Және руколаны қосып жіберсек. Бір өте жеңіл андай бір жазғы салат сияқты. Иә. Таңғы ас болғаннан кейін тез дайындалу керек қой. Иә, жаны ол да дұрыс. Жетеді ғой. Иә, жетеді. Тұзға біз лимон шырынын, майды және тұзды араластырдық. Және дайын болған салатымызға қосамыз, иә?
жаңғақты саламыз, жаңғақтар, иә. Үстіне себе салыңыз енді әдемілеп. Кішкене майдаласаңыздар да болады, қолдарыңызбен үзіп үзбе сындырсаңыздар да болады. Мінекей біздің салатымыз бірнеше минуттан кейін дайын болды. Ыдысқа салмай жатып мен араластырып жіберсеңіз. Шанышқымен араластырып жіберейін. Жақсы. Жақындап қояйын да. Әдемілеп тұрып, мінекей мынау тәрелкеге саламын. Негізі ыдысқа емес, бірденең тәрелкеге дайындай берсеңіздер болады. Иә, солай емес пе? Иә, әрине. Және қызылшаны, сәбізді сәндеп үстінен де қоюға болады, иә? Негізі тұздықтың иісі керемет екен. Қазір бағдарлама аяқталғаннан кейін тәуекел менің ойымша бұл салатын барлығын жеп қоятын сияқты. Иә, нағыз бір тәбетті ашатын тұздық екен. Керемет, дәм көрейік. Әрине. Рұқсат болса? Шанышқымен. Мынау таза шанышқылар. Тәуекел, сен дәмін көрсең болады. Мен көрейін бе? Мен кейін. Ше. Қызылшадан көреміз. Дәмді ғой. Қымбат көрермен, өте дәмді. Ал қымбат көрермендер, мен екі жаңа күн бағдарламасында пайдалы дәмді салатты дайындадық. Үйлеріңізде дайындап, дәмін татсаңыздар болады. Таңғы астарыңыз дәмді болсын. Ас болсын. Әдемі болып жүруге әркімде құмар. Сондықтан да болар бүгін сұлулық салондар мен визаж курстарының дәурені жүріп тұр. Бояуды орны мен қолданып, ажарыңызға әр қосудың қыр-сырын үйрететін арнайы мамандардың еңбегі ақылы. Мұндай курсқа келушілердің бірі өзінің күнделікті күтімін қолға алуды қаласа, енді бірі сұлулықтың сырларын үйреніп, оны жеке кәсібіне айналдыруды көздейді. Мен кеңседе жұмыс істейтін қарапайым қызбын. Визаж курсына кәсіби косметика өнімдерін дұрыс қолдануды үйрену үшін келдім. Бүгін менің мұндағы бірінші күнім. Сабақ барысында күндізгі, кешкі және әртүрлі шараларға байланысты алуан түрлі үлгідегі боянуды үйренетін боламын. Алдағы уақытта көп жаңа дүниелерді меңгеріп, әйелдің әдемілігіне қатысты көзқарасым өзгереді деп ойлаймын. Бүгінде ғаламторда сұлулық тақырыбына арналған видео қосымшалар, пайдалы кеңестер, арнайы блогтар, қажетті деректер жетіп артылады. Дегенмен визаж курстарына кететін ақшасын үнемдеп, үйде видео сабақтар қарау арқылы қажет дүниені меңгеріп аламын дейтіндерге мамандардың айтары бар. Визаж курсының сұлулық блоктарынан айырмашылығы, біз мұнда сіздің теріңізге сәйкес келетін косметика өнімдерін таңдап береміз. Әрі арзан және сапасы төмен баламаларына қарағанда кәсіби мамандармен тексерілген өнімді пайдалануға ұсынамыз. Сұлулық видеоларында блогерлер өздеріне ұнаған ерекше көмектескен косметиканы айтады. Ал біреуге көмектескен өнім екінші бір адамға кері әсер беруі мүмкін. Тағы бір ескертетін жайт, блогердің басым көпшілігі жарнамаға жұмыс істейді. Все-таки бьюти-блогеры. Визаж курстарының қатары күн санап артып келе жатқанмен, олардың барлығының сапасы бірдей сын көтеретін деңгейде емес. Бірі тұтынушыны оқу ақысының арзандығымен, енді бірі халықаралық дәрежедегі сертификат табыстаймыз деуімен қызықтырады. Сұлулық бойынша дәріс алуға бел байлаған қыз-келіншектерге оқу орнын таңдауда келесі кеңестерге жүгінген жөн. Менің визаж саласында жұмыс істеп жүргеніме 5 жылдан асты. Біздің ең үлкен мақсатымыз қыз-келіншектерге үнемі кәсіби маманның қабылдауында болғандай әдемі болып жүруді үйрету. Курс таңдауда келесі дүниелерге назар аудару керек. Біріншіден, бұл термен жұмыс болғандықтан студияның құрал-жабдықтары тазалығына көңіл бөліңіз. Екіншіден, мамандардың кәсіби біліктілігінің жоғары болуы аса маңызды. Халықаралық сертификат табыстаймыз деген студияларға сенуден аулақ болыңыз. Өйткені Қазақстанда әзірге халықаралық сертификациядан өткен визаж мектептері жоқ. Кім расскажет преподаватель на занятии? Визаж курстарының ұзақтығы 3 күннен 1 айға дейінгі уақытқа созылады. Жұмысы қауырт адамдарға арналған. Бір күнде барлығын шұғыл үйрететін жеке оқыту курстары да бар. Таңдаған бағытыңызға сәйкес кәсіби косметика орталық тарапынан тегін беріледі, немесе өзіңізбен бірге ала келуіңізді өтінулері мүмкін. Денсау адамның әдемілігі бояусыз-ақ байқалып тұрады. Ендеше косметика өнімдерін ұқыпты пайдалануды үйренерде, бұл өнеріңізді ұнамсыз ақауларды жасыру үшін емес, бет әлпетіңіздің ерекшелігін көрсету үшін қолдануды ұмытпаңыз. Динара Тілеубек, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Қазіргі таңда бөбекті бесік емес, телефон тыныштандырады. Иә, өкінішке орай, жылап жатқан немесе мазасы қашқан сәбиге телефон ұсынсаңыз, оның көңілін таптым дей беріңіз. Кішкентай балалар телефонға неге тәуелді болады? Одан құтылуға болады ма?
Бұл сұрақтарға студиямызға келіп отырған психолог маман жауап береді. Жанна Қайырлытан, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Алғашқы сұрағымыз, неге балалар телефонға тәуелді болады? Жалпы баланың жасы 0 жастан 17 жасқа дейін деп есептелінеді. Әсіресе мектепке дейінгі балалар, немесе 12 жасқа дейінгі жеткіншектер телефонға тез тәуелді болып қалады. Өйткені олардың жасы, сол кезеңі, жас кезеңі өте қабылдағыш келеді. Екіншіден, қазір ата-аналардың өзі, әке-шешенің өзі телефонға тәуелді. Телефонсыз жүре алмайды. Тіпті мына 2 минуттық жердегі тұрған дүкеннің өзіне, барудың өзіне телефонды міндетті түрде өзімен бірге алады. Ол олма, тіпті жатар кезде жаңа жастығының астына қояды. Оны көріп өскен бала, телефон бір қажетті нәрсе, осыған үйрену керек ау деп ойлайды да, сосын ата-анасына еліктейді. Негізі осы тілі шықпаған балаға біз жыламасын деп телефонды беріп, бір шетелдік мультфильмдерді қосып береміз ғой. Негізі сол балаларға, тілі шықпаған балдарға сол мультфильмдер әсер етеді ме? Психологиясына қандай зиян келтіреді? Иә, әрине, мектепке дейінгі балаларға, жеткіншектерге жалпы телефондағы ақпарат, интернеттің ақпараты, мультфильмдері, фильмдері, жаңа жарнамалары бар, олар өте қатты әсер етеді және өте терең із қалдырады. Сосын оны көрген бала жаңағы егер мультфильмнің кейіпкерін қабылдап қойса, оның мінез құлқын да, оның жүріс тұрысын да, оның айтқан сөзін, қимыл әрекетін бәрін әдет қылып алады ғой өзіне. Әдет қылып, сөйтіп қайталап, өмірде соны қайталайды. Енді осы тәуелділікті қалай алып тастаймыз? Қалай құтылуға болады? Тәуелділігінен арылту үшін баламен тығыз, жақсы қарым-қатынаста болу керек. Баламен дос болу керек. Көп уақытты, бос уақытты ата-ана баласымен өткізуге тырысу керек. Бірге серуендеу керек. Бірге сурет салу керек. Бірге мультфильм қарау керек. Сол кезде ғана ата-анаға баланы қадағалауға оңай болады. Және бала ата-ананың айтқанын тыңдайды. Ал енді жалпы, балаларға телефон ұстату негізі қанша жастан бастау керек? Қанша жастан ұстауға болады? Енді егер ғалымдардың, психолог ғалымдардың айтқандарына сенсек, онда 12 жасқа дейін балаға 7 жасқа дейін телефонның әсіресе сенсорлық телефонды берудің қажеті жоқ дейді. Енді кейін мектепке барған кезде ол керек болғаннан кейін жаңағы мама мен анашы мен келе жатырмын, немесе анасы звондайды, сен қайдасың, сол үшін керек. Жай телефондар керек дейді. Сонда 3 жасқа дейін мүлдем беруге болмайды. Өйткені психологиялық тәуелділікпен қатар телефонның ағзаға келер зияны көп, ағзаға келер зияны көп, электромагнитті толқындар бар. Ол жаңағы баланың нерв жүйесіне, миына, сосын көруге, есту қабілетіне зиян келтіреді. Сондықтан 3 жасқа дейін мүлдем беруге болмайды. 3 жастан 7 жасқа дейін анда-санда беруге болады. Мысалы жаңа айттық, кезекте тұрған кезде автобуста ма, және 7 мен 12 жастың арасында жай телефонды беріп қойуға болады. Байланыс ұстау үшін. Сенсорлы емес. Ал одан кейін 12-ден асқаннан кейін енді амалсыз, енді бала жеткіншек қой. Сондықтан бала 12-де кішкене ескіре бастайды. 12-де беруге болады. Айтады ғой қазақ халқы, 13 жаста бала отау иесі. Соны бекер айтпаған. Жақсы, Жанна, студиямызға келіп, қызықты сұхбат бергеніңізге рахмет. Күніңізге сәттілік тілейміз. Рахмет, аға. Көпшілікке сарбас сағынышы туған жер атты әндерімен танылған әнші Айгүл Адиханова 2017 жылды сәтті бастағандардың бірі. Бүгінде өнер иесі әншілікпен қатар ұстаздықты да қатар алып жүр. Жастарға вокалдан тәлім беретін Айгүлдің әнші қыздары түрлі байқауларда бақ сынап, жүлделі орындарға иелік етуде. Өз білгенін өзінен кейінгілерге үйретіп, қате кемшіліктерін түзетіп, ақыл-кеңесімен бөлісіп жүрген әншінің атқарған жұмыстары мен алға қойған мақсаттары жайлы өз аузынан естіп білуді жөн санадық.
ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға демекші. Кейінгі жылдары ұстаздықты қолға алдым. Өзіме ұнайды. Қазір шәкірттермен жаңағы жұмыс жасаймыз, шетелге шығамыз, халықаралық үлкен додаларға. Жақында ғана жаңағы Грузияға барып келдік. Елдана Шандарбек есімді жаңағы шәкіртім халық әндері аталымнан бірінші орында алып келді. Жақсы көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Дубайға барып келдік. Жақында ғана осы айда жаңағы өткен апта Дубайдан 3 бірдей шәкіртін жүлделі орын алып келді. Иә, Құдайға шүкір. Қазір Украинаға Құдай қаласа дайындалып жатырмыз. Айгүл өз шәкірттерін байқауға қатыстырмас бұрын тыңғылықты дайындық жұмыстарын жүргізеді. Әншінің айтуы бойынша халықаралық жарыстарға шықпас бұрын балаға алдымен вокалдық дайындықпен қоса психологиялық қолдау да қажет екен. Себебі шетелде үлкен аудитория алдында жастардың қобалжымай, барынша өзіне сенімді ән шырқауы маңызды рөл атқаратын көрінеді. Сондай-ақ әнші өз шығармашылығында қатар алып жүр. Ол жақында Кентал Назарбектің Домбыра мен қобыз атты этностильде жазылған әніне бейне баян түсіруді жоспарлап отыр. Ал Нұргүл Қырғызалиева әншінің болашағына мол үміт күтіретін талантты шәкірттерінің бірі. Бұл менің ән әлеміндегі алғашқы байқауым болды. Халықаралық дәрежеде. Мен өте қуаныштымын. Бұл байқауға біз Айгүл Абдрашитқызымен үш ай көлемінде дайындалдық. Бұл конкурсты алғаш айтқанда мен ұзақ ойландым. Қорқыныштар да болды деген мен бірінші байқауым болған едім. Бірақ мен қуаныштымын. Сол байқауда екінші орынды елендім. Эстрадный жанрды Қазақстан малғаны мен еді. Бұл конкурсқа қатысуыма үлкен септігін тигізген Айгүл Абдрашитқызына үлкен рахметімді айтам. Жас орындаушылар бұл жетістіктермен шектеліп қалар емес. Асқақ армандары алға жетелеген болашақ ән әлемінің жарық жұлдыздары дүниежүзілік байқауда бақ сынауды қалайды. Күніне 2-3 сағат дайындық жұмыстарын жүргізетін олар жетістікке жету жолында аянбай еңбектенуде. Соның ішінде вокал сабақтары мен сахна қозғалысына да ерекше мән беріледі. Кішкентай Тамирис Салауат тәлімгері сияқты өнер көрсететін кәсіби әнші болуды қалайды. Мен Айгүл Абдрашитқызына оқимын. Біз 2 жылдың ішінде көптеген жарыстарға барып келдік. Биылғы жылы мен Татарстан қаласына барып келдім. Және сол жақтан жарыстан бірінші орын алып қайттым. Және жақында ақпанның 3-ші жұлдызында біз Украинаға Киев қаласына кетейін деп жатырмыз. Сол жақта жарыс болады, сол жарысқа қатысатын боламыз. Төрткүл дүниенің әр бұрышында қазақ өнерін қалың жұртқа паш етіп жүрген жас өнерпаздар әр түрлі жанрда ән шырқайды. Бірі эстрадалық жанрды насихаттаса, бірі дәстүрлі халық әндерін орындайды. Ерте жастан вокалмен айналысып жүрген Елдана Шардарбек пен Алуа Байбосыновалар да алғашқы жетістіктеріне қол жеткізді. Шәкірттері сахнада ән шырқап тұрған сәтте Айгүл оларға қолдау білдіріп, жанкүйерлік етеді. Менің атым Елдана Шардарбек. Мен жақында ғана ұстазым Айгүл Айдихановамен Грузия мемлекетіне барып, байқауға барып келдім. Тбилиси қаласында өткен Гамаджоба Тбилиси байқауынан мен бірінші орын алдым. Бұл байқауға біз 2-3 айдай дайындалдық. Мен осы байқауда халық әні дедім аяуды айттым. Мен өте қуаныштымын. Менің есімім Алуа. Мен эстрадалық вокалға қатысамын. Сол 2 жылдай эстрадалық вокалға қатысып жүрмін. Ұстазым Айгүл Абдрашитқызы, екеуміз Санкт-Петербург және Дубайға барып келгенбіз. Қолымдағы Дубайдан алған жетістіктерім. Дубайдан мен бірінші орын алдым. Әншілік пен тәлімгерлікті қатар алып жүрген Айгүл Адихановаға және оның шәкірттеріне шығармашылық табыстар тілейміз. Алла расуларыңыз көп болғай. Бексұлтан Нұрланұлы, Ильхам Аюпов, Жаңакөл. Тәуекел, менің саған бір сұрағым бар. Кез келген жігіт сен сияқты сымбатты, денелі болу үшін жаттығу залында қаншалықты уақыт жұмсау керек? Енді Диана, әрине оңайлықпен ештеңе келмейді. Сондықтан сырт келбетінді мінсіз ету үшін жаттығу залындағы дайындықтарға салғырт қарамау керек.
Ал бұл шығыты химиял препараттар көмегімен тез арада шынықтыруға болады дейді. Сол рас ба? Және бұл препараттар ағзаға зиян келтіретін шығар? Диана, сенің бұл сұрақтарыңна біздің тілшілеріміз дайындаған бейнематериал жауап берсін. Ендеше көрейік. Бодибилдинг бүгінде ерлер мен әйелдер қатар айналысатын спорт түрі. Түрлі ауыр жаттығулар, биологиялық белсенді қоспалар, арнайы тамақтану режимі, осының барлығы бұлшық еттің шынығуына арналған әдіс тәсілдер. Дегенімен, ауыр жаттығулардың жүрекке салмақ салатындығы мәлім. Темір-терсек көтеріп, денесін баттылығын арттырғысы келетін жандардың жаттығу жасаумен қатар протеин, стероид, гейнер сияқты қоспаларды қолданатыны жасырын емес. Осы орайда денені химиялық жолмен өсірудің зияны мен әсері жайлы бодибилдингпен айналысатын спортшылардан сұрап білдік. Мысалы, жасанды препараттау осы ерлердің гормондарымен жасалады. Әйелдерге ол өте зиянды, ең бастысы өйткені көбісі әйелдер бодибилдингпен айналысса, денесіне жаңағы дауысына бәрі көрініп тұрады ол. Бұлшықеттер тез өсе бастайды. Ал ерлерге мысалы көбісі пайдаланады, бірақ ол өте зиян. Өйткені ағзамызда өзіміздің тестостеронымыз бар. Табиғи. Ал үстінен тағы қосып нетсек, ол кері әсері береді. Неше түрлі кері әсерлер өте көп. Бүрелерді шаш түсе бастайды. Жаттықтырушының айтуынша, жаттығу залына келетін адамдардың барлығына протеин ішу міндеттелмейді. Арнайы кәсіби бодибилдингпен шұғылданатын спортшылар ғана жиі пайдаланады. Аталмыш спорттың басы қасында жүрген мамандардың пікірінше, спортқа алғаш келушілердің басты қателігі де тілге тиек етілді. Бүгінде жастардың басым көпшілігі жылдам әрі жеңіл жолмен дене бұлшықеттерін өсіру жолында түрлі химиялық қоспалар мен стероидтарды пайдаланатын көрінеді. Алайда уақыт өте келе, адамның қан айналым жүйесіне, жүрек қағысына, сондай-ақ бүйрек пен бауырдың қызметіне кері әсер етін тигізетіндігінде жасырмайды. Я крайне рекомендую употребление. Мен 21 жасқа толмаған спортпен шұғылданатын қыздар мен ер азаматтарға жасанды қоспаларды пайдалануға кеңес бермеймін. Себебі оны шамадан артық қолданатын болсаңыз, иммунитет жүйесіне зиян тигізесіз. Әрі ағзадағы гормондардың бөлінуіне кедергі келтіресіз. Оның аса бір жоғары қауіптілігі жоқ. Дегенмен денеңіздің қалыптасуы кезінде түрлі қоспаларды қолданудың соңы күтпеген жағдайға душар еткізуі мүмкін. Николай Репкин адамдардың дене көлемін үлкейтуге не себепті жиі әуес болатындығын айтып өтті. Жаттықтырушы бұған ең алдымен ғаламтордағы бодибилдерлер мен олардың өте ауыр жаттығулары туралы видеолар әсер етеді дейді. Себебі спорттық мәнсабын енді бастап келе жатқан жасөспірімдер кәсіпқойлардың жасағанын қайталағысы келеді екен. Осылайша шамасы жетпейтін ауыр зілтемірлерді көтеріп, жаттығудан кейінгі дене бұлшықеттерінің ауыруын басу үшін түрлі химиялық қоспаларды қолданып, өз жағдайларын нашарлата түсетіндері де бар. Мұны маман адамдардың бодибилдинг жайлы дұрыс ақпараттандырылмағандығымен түсіндіреді. Сондықтан да білікті мамандар пайдалы дәрумендерді қолдануға кеңес береді. Спорттық тағамдар дегеніміз ол тек қана спорт кезінде қолданатын нәрсе. Сен дайындалмай ішіп жүрсең, ол ешқандай пайдасы жоқ. Ол зиян болуы мүмкін. Тек қана спорт кезінде, өйткені сен 5 есе күшті кетіресің. Иә, оны қайтару үшін тек қана тағамдар жай тамақтарымыз жетпеуі мүмкін. Сондықтан біз спорт тағамдар қолданамыз. Оны жаңағы бұлшық етті қалпына келтіру, шамалы күш беру жаттығу залында. Қоспалы витаминдер қосып ішіп жаңағы. Өйткені біздің мысалы көбісі күніне 2 ақ рет ішеді, 1 ақ рет ішетін адамдар бар. Иә, біздің ағзамызға витаминдер жетпеуі мүмкін. Оны бас салып спортпен айналса, одан сайын көп күш кетеді. Рахмет. Фитнес жаттықтырушылар, бұл қоспаларды орнымен және уақытылы пайдаланатын болсаңыз, сіздің денсаулығыңызға кері әсер бермейтініне сенімді. Ендеше спортпен шұғылданған кезде әрбір тағамдық қоспаларды өз орнымен пайдалана білейік. Бексұлтан Нұрланұлы, Ильхам Айыпов, Жаңа күн.
Қазіргі кезде ескі отбасылық сапалы суреттер әрбір шаңырақтан табыла бермейді. Сондықтан бұлар бүгінде жекелеген адамдардың һәм отбасылардың фотосессия жасауы сәнге айналып барады. Ал отбасылық фотосессия жасаудың басқа түсірілетін суреттерден қандай ерекшеліктері бар? Студия мейманы фотограф Бақытжан Тұржан біздің сұрақтарға жауап береді. Бақытжан мырза, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Бақытжан, соңғы кездері отбасылық фотосессияға сұраныс қаншалықты көп? Қазіргі таңда фотосессияға, демек, отбасылық фотосессияға сұраныс өте көп. Мысалы ретінде айтатын болсақ, отбасы болғаннан кейін, жас отбасы балалы болғанға дейін түседі, балалы болғаннан кейін тағы түседі. Алғаш сәбиі болғасын, оны міндетті түрде есте сақтап қалу, естелік ретінде міндетті түрде фотосессия жасатады. Жүкті болған кезінде де жасатады? Жүкті болған кезде міндетті түрде жасатады. Қазір қыздар оған құмар десек те болады. Және әр мерекелік кездерде, мысалы ретінде осы жаңа жылда сьемкілер өте көп болды. Отбасымен түседі, әжелерін, аталарын ерте алып келеді студияларға. Отбасылық фотосессия қазіргі таңда өте сұраныс бар. Керемет. Ал енді кішкентай бөбектері бар отбасыларды суретке түсіру қаншалықты қиын, немесе оңай? Ол енді әркез әртүрлі, себебі балаға да байланысты. Мысал ретінде ұйқысы қанған бала болса, ол мазаны алмайды, көңіл күйі жақсы болады. Мысал ретінде кей кездерде болады, жатырқайтын балалар болады. Сәл нәрсеге қорқады, оны алаңдатуға тырысамыз. Енді ұйқысы қанбаған бала болса, оны жұбату өте қиын да болады. Ол енді балаға байланысты. Кей кездерде қиын болып жатады, кей кездерде оңай болып жатады. Енді сол жұбата алмаған кезде сол эмоциямен қалдырасыздар ма суретте? Енді біздерде сьемкіде енді міндетті түрде жылап жатқан кездері болады. Ол естелік, оны да алып қаламыз, себебі ол да бір естелік, ол да бір қызық. Сосын күлдіртуге тырысамыз оларды. Негізі студияны әртүрлі тақырыптарда әсемдейсіздер ғой. Сол кезде ата әжелер келген кезде сол образда тұру керек. Қаншалықты сол кісілер образға ене алады? Әлде қиын ба олды? Ол кісілерге енді ол бұрынғы заманның деп айтсақ болады, олар сүртке түсіремін десе қатып тұрып қалады. Сосын және отырып солай оларға ыңғайлы. Егер де олар бір ыңғайсыздау сезініп жатса, көп мазаламауға тырысамын, себебі үлкен кісі болғасын. Енді сіз фотограф ретінде әңгімелесіп, былай күліңіз, қолыңыз көтеріңіз деп айтатын шығарсыз. Қарым қатынас болады, әрине түсіп жатқан адаммен ол міндетті түрде болу керек, олсыз болмайды. Енді Бақытжан мырза, негізі суретке арнайы жабдықталған студияда түскен дұрыс па, әлде жаңа өзіңіз айтқандай табиғатта жақсырақ па? Негізі көбінесе қай неге сұраныс көп? Мен өзіме табиғи жерлерді түсірген ұнайды, себебі ол шынайы, далада ойыңа келген мысал ретінде көрініс жасай аласың. Артында фон бар дейсіз. Ол жақсы да. Ал енді мысалға болап жатады, қыстың кездерінде кішкентай бала болса, дала салқынға шығара алмайды. Сондықтан студия ыңғайлы болып жатады. Ол енді бір бұл жерде түсірген дұрыс деп ондай нақты қағида жоқ. Сол байланысты оған. Ғаламтор бетін ашып қалсаң, неше түрлі фотографтар бар, әркімнің өзінің бір жеңілдіктерін ұсынып жатады. Мысалы, мен фотосессия жасасам, бір 10 суретті тегін берем, сонымен қатар әдемі альбомды берем деп жатады. Сізде қандай жеңілдік бар, өзіңіздің бір қырсырыңыз да бар шығар, басқа фотографтар қарағанда? Жеңілдік әрине ол жасалып тұрады. Науқандар да болып тұрады кейде, жеңілдіктер де болады. Тек қана танысқа емес, жеңілдік болады міндетті түрде, себебі мысалға мереке қарсаңында міндетті түрде жасап тұрамыз. Мысалы жаңа жылда біздер жасадық, 50%-ға дейін апардық, содан кейін 30%-ға. Енді халыққа жасау керек қой. Әрине. Мысалы жағдай жоқ отбасылар болып жатады, бірақ естелік алғысы келеді, оларды да ескере отырып біз жеңілдік жасаймыз. Жақсы. Керемет. Енді Бақытжан мырза, студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға қызықты жауап бергеніңізге көп рахмет, жұмысыңызға сәттілік. Рахмет сіздерге де, көп рахмет. Бал-балтас
бастан бастау алған байырғыдан дастан болған бостандығын. Батыр еткен бабалардың аманатын ақта берлер қосқан үнін. Жусан исін жұпар көрген жан шуағын жұртқа берген мейірбанды туған елім ай. Кемелденіп берендерін өрлей берсін өріндерін елім. Қазағыстан, Қазағыстан, Қазағыстан. Айласпанға арнамысын алдаспанға тапсырғанда тұлпарлардың тұяғы мен түп қазығын тарихының қақтырғанда бейнет дәубет жалын көрген қайраты мен бәрін женген көп найзалы көк жал елім ай. Қырам болып ұл қыздарың жарқыратын жұлдыздарың елім. Қазағыстан, Қазағыстан, Қазағыстан. Көрімен көзді ашып жұмғанша бағдарламаның бірінші бөлігі аяқталып қалды. Жаңа күнді әрі-ғырай әріптесеріміз жалғастырады. Ал біз өздеріңізбен жарты сағаттан соң қайта қауышамыз. Хабар арнасынан алыстамаңыздар.